Шығыс Қазақстан облысында мемлекеттің қолдауымен өз кәсібін ашып, өңірдің экономикалық дамуына үлес қосып келе жатқан азаматтар қатары артып келеді. Сонда еңбекқор жандардың бірі Марат Халықов. Отбасымен бірге өзінің шаруашылығын дөңгелетіп қана қоймай, ауыл тұрғындарын да жұмыспен қамтып отыр. Марат Халықов осыдан 10 жыл бұрын ауылда тұрған. Жұмыстан қысқарған соң еріксіз қалаға көшіпті. Семейге келген соң да бірден екі қолға бір күрек табыла қоймапты. Дегенмен 5-6 сиырды қорада ұстап, сүтін ұқсатып саудалап, кейін осы азынаулық ірі қара тұқымын табынға жеткізген. Қазір өңірдегі ірі шаруашылықтардың бірінің иесі. Қожалық ет және сүт бағытына жұмыс істеп тұр. Мемлекет тарапынан да жақсы қолдау бар. Шаруашылыққа осыдан 2 жыл бұрын сүт өніміне қатысты субсидия беріліп, сыбаға бағдарламасы бойынша 144 бас ет бағытындағы асыл тұқым ірі қара көрші Ресейден жеткізілген. Қандай жұмыс істеймін десе де жолдар ашық, көмек бар үкімет жағынан, әсіресе мына ауыл шаруашылығын дамытып жұмыс істеймін деген азаматтарға үлкен-үлкен көмектер болып жатыр. Семейдің іргесіндегі Стеклянка ауылындағы фермада Марат Халықов 300 бас асыл тұқымды сиыр бағып отырған жайы бар. Мұнда тәулігіне 2 тоннадан астам сүт дайындалады. Сондай-ақ 50 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Олардың ішінде шаруашылық иесінің отбасы да таңның атысынан күннің батысына дейін маңдай терін төгіп кәсіпті дөңгелетуде. Өз әкеме көмектесіп, қасыма жүріп, әкемнің тәрбиесімен күректі қалай ұстау керек дегендей соны бүкіл үйреніп, әкемнің қасына жүріп көмектесіп, жұмыс жоқ деп айтады кейбіреулер. Жұмыс жоқ емес, жұмыс әр қашанда бар. Соған талпынып жұмыс істеу керек. Марат Халықовтың шаруашылық цехында сүт өнімінің 9 түрі шығарылады. Халық тарапынан өнімге де сұраныс көп. Алдағы уақытта еңбекқор азамат мемлекеттің қолдауының арқасында өндіріс көлемін ұлғайтып, сүт өнімдерінің түрлерін көбейте түссем деп жоспарлап отырып. Сәрвар Қабдолла, Медет Өмірханов, Семей.